Саламатсыздар ма, қош келдіңіздер менің каналыма. Мынадай әдемі кофта және юбка жасайтын боламыз. Алтын күзге және қыстық жаңа жылға да қажет болатын көйлек. Енді керек емес, пердеден қалған құтқан матадан ені 12 см алып, ұзындығы шексіз болады ұзындығы. Енді осы матаға ортасына қою үшін біз осы жасыл түсті пакетті ортасын ажыратып алдық. Бізге бұндай пакеттерден көп қажет болады. Осыны екеуін біріктіріп, аяқ жағын қырқып аламыз. Өте әдемі юбка болып шығады. Алды жағындағы ұстайтын жерін қырқып аламыз, әрине. Тағы да осы екеуін тағы да көрсетіп жатырмын. Мінекей асты жағын қырқып аласыздар. Және ұстайтын жерін тағы да қырқып аласыздар. Енді осының орталарын екі қолымызбен кіргізіп ашып аламыз. Сонда біздің кішкене пакетіміз үлкен пакетке айналатын болады. Осылардың біразын көрсетіп жатырмын сіздерге. Енді осының ортасын біріктіріп, скотчпен жабыстырып шығатын боламыз. Мінекей осы бірталай осындай пакеттерді бір-біріне жабыстырып шығамыз. Керек десеңіздер, осы пакеттен бір рулоннан да көп болады. Үлкен, бойжеткен, жаңадан бітірейін деп жатқан қыздарға өте көп қажет болады. Енді осы көйлек, мен жасап жатқан көйлегім бір 6-шы, 7-ші, 8-ші кластарға арналған көйлек болады. Қысқа киетін қыздарға, әрине 11-ші класстың қыздарына да киюге болады. Кейбір қыздар қысқа киеді. Мінекей қараңыздар, пакетті алдық. Қолымызбен жиырып, осы матаны машинамен тігетін боламыз. Қараңыздар. Ішіне жаңағы пакетті жиырып, матаны ішіне кіргізіп аламыз. Әрине осы машинамен тігетін боламыз. Өйткені қолымен көп ұзақ уақыт алады. Сондықтан осы машинамен зыр еткізіп тігіп шығатын боламыз. Қараңыздар, үстіп қолымызбен жиырып, матаның астына кіргізіп жібереміз. Екі жақтағы матаның ортасына кіргізіп отырамыз. Сондықтан бізге осы пакеттен бір рулон да негізі аз болады. Өйткені біз үлкендерге жасап отқан жоқпыз. Үлкендерге жасасаңыздар өте көп қажет болады. Қараңыздар, мінекей әдемі қылып тігіліп жатыр. Осыны аяғына дейін тігетін боламыз. Мінекей аяғына дейін тігіп қойдық. Кішкене 10 см болып тұр. Негізі басында 12 см қылып матасын қырқып алғанбыз. Енді 2 см-дей кішкене тігіске кететін болады. Біз осыдан 4-еу істедік. Және біз негізі 5 қатарға жаңағы жоспарлап отырмын. Енді тағы 2-еуін істеймін деген ойда бар. Енді қазір аяғына дейін көріңіздер. Осыны енді бір-біріне біріктіретін боламыз. Бірінші жағын астына қарай, алдыңғы жағын қараңыздар. Байқап отырсыздар ғой. Мінекей. Қараңыздар. Астыңғы жағын және үстіңгі жағын шығарып, бір-біріне матасын тігетін боламыз. Бір-біріне біріктіріп тігіп шығамыз. Сонда 4-5 қатардай қылып тігіп шығатын боламыз. Кем дегенде ені 12 және ұзындығы, матаның ұзындығы бір 80-90 см шамасы болып қалады. Осының бәрін бір-біріне тігіп шыққаннан кейін, қараңыздар. Өздеріңіз білесіздер, қолмен ыңғайлы десеңіздер,
қолмен ерінбесеңіздер қолмен тіге берсеңіздер болады ене жіппен. Мінекей бір-біріне қараңыздар, бірінші қатар, екінші қатар, үшінші қатар және төртінші қатар. Және бір қатар қосатын боламыз кейін. Енді осыны қайырып машинамен тігеміз. Мінекей 5 қатар қостық. Енді осылардың ортасына жіпті жаңағы ілмекпен кіргізіп шығатын боламыз, өткізіп. Сонда біздің бұл белімізде резина емес, бұл жіп болады. Өткені осы жіпті қандай размер болса да кішкене тартып байлап қоятын боламыз. Резина салуға да болады, әрине. Өткені резинаны негізі шешіп, қайтан тігіп алып жүргеннен гөрі осы жіпті размеріне қарамайсыздар. Жіпті негізі тартып размеріне келтіріп алсаңыздар өте ыңғайлы. Біздің юбкамыз дайын болды. Әрине осы енді мінекей кофтаны дайындап қойдым. Шет-шетін тігіп және екі иығын қолын шығаратын жерін тігіп қойдым. Қараңыздар, енді бізге осы екі жақтағы иық жақтағын кішкене желпетек қосатын боламыз. Сонда осы кофтаның кішкене юбканы ішіне қаратып, ішіне кіргізетін боламыз. Енді осы кофтамыздың екі жағындағы желпетегін жасайтын боламыз. Иықта тұратын желпетегін жасаймыз. Кәдімгі өзіміздің жаңағы юбка жасаған пакеттен енді біз ортасын ашпайтын боламыз. Көлденең екі шетін қырқып бір-біріне жабыстыратын боламыз. Алдымен бас жағын, аяқ жағын және ортасына скотчты жабыстырып отырамыз. Енді бізге кішігірім матамызды алып, неге қараңыздар, иығына үстіп жабыстыратын боламыз. Әрине бірінші біз иығына жабыстырмай тұрып, кішкене осындай тор матаның кескіндісін алып, дәл осындай қылып, мінекей қараңыздар, осыны қырқып алдық. Жаңағы иығына кішкене өлшеп, енді осымен дәлме-дәл юбка сияқты қырқып ортасына кіргізіп тігіп алатын боламыз. Бірақ біздің матамыз жіңішке болып келді. Осыны тігіп шығамыз машинамен. Мінекей. Мұны дайын болды бір жағы. Енді екінші жағын әрине сіздерге дайындап қоям. Тезірек көрсету үшін мінекей екінші жағы дайын болды. Енді осыны иығына қондыратын боламыз. Қараңыздар, екеуі дайын болды. Енді иықтарына екі иық жағына тігіп, тек қана тіге тұрмаймыз, алдымен, артымен дөңгелек қылып тігіп шығатын боламыз. Сонда біздің әрине дөңгелек болып шығатын болады иығымыз. Қараңыздар, екі иығына үстіп тігіп шығатын боламыз. Мінекей бірінші жағын тіктік, екінші жағында тігіп қойдық. Қараңыздар, қандай әдемі болды. Бұл алдыңғы жағы, артқы жағы ашық болады. Өйткені кигізетін қызымызға арты ашық болғаны дұрыс болады. Мінекей кофтасы дайын және юбкасы да дайын. Баға беріп кетіңіздер, сіздерге ұнайды деп ойлаймын. Әрине бұны тек қана күз емес, қыста да жаңағы шыршаның орнына киюге де болады. Шырша сияқты болып тұрады. Осы көйлектердің орталарына кішкене ойыншық қойып, шыршаға да айландыруға болады.
аяғына дейін көргендеріңізге рахмет. Баға беріп кетіңіздер, сіздерге ұнайды деп ойлаймын. Көргендеріңізге алдын ала рахмет. Мінекей қараңыздаршы, ортасына кіргізіп қоясыздар, көйлекке айланады. Бұл кофтада киюге де болады. Асты жағына басқа нәрсе кішкене ойластырып тігіп алсаңыздар да болады. Қараңыздар, юбкамыз қандай 4-5 қатар болды. Юбкамыз өте әдемі, томпақ болды.